Түсіндің, қорықпа, жарай ма? Ештеңе істей алмайды. Жарай ма? Қолын түсіреді. Бір, екі. Кетей. Ой, бля, анау. 1, 2, 3, кеттік. Эх, Жасурға обал болдым. Сонша дайындалғаным неге? Негізі бұл жерде бір секрет бар. Басан. Сәл былай тұршы, Бахрам. О. 1, 2, 3, кеттік. 1, 2, 3, кеттік. Дайындаламыз барынша, біздікі ең күшті шықсыншы, иә? Біз паркте бір сахна бар еді ғой, соған барып ойнайық, а? Давай, кеттік онда. Мына жақта ма? 1, 2, 3, кеттік. Аға, не болды, көңіл күйің жоқ па? Бұрын ондайың жоқ еді ғой? Иә, ештеңе. Маған бар. Қарама айтшы. Бас сөйлеп қалды. Сөйлемесе бол тұра берсін де ол. Дубльден айтпай ақ қой вообще. Кет. Пока, жаным. Біз мектепте жолығамыз, ә? Давай, пока. Қызылбас, бері кел. Алло, аға. Менің қарындасыма жоламашы. Әйтпесе ана шашыңды біртіндеп жұлып қолыңа берем. Кешіріңіз, аға, бірақ мен оны жақсы көремін. Сен түсінбедің ау деймін. Аға, ұрсаңыз, ұрыңыз, соғыңыз. Бірақ мен сіздің қарындасыңызды жақсы көремін. Сен жақсы түсінбейді екенсің. Аға, міне, алдыңызда тұрмын. Не істесеңіз де істеңіз. Бірақ мен Жениден бас тартпаймын. Екеуміз де бір-бірімізді жақсы көреміз. Шын айтып тұрмын ма? Сен де оны жақсы көресің ба? Иә. Атың кім сен? Рамазан. Бірақ бәрі Рома дейді. Кімді Рома? Қарындасың басынан бір тал шаш түсетін болса, аямай. Жақсы көрсең, жақсылап қара. Түсіндің ба? Жарайды, аға. Көзімнің қарашығындай қараймын. Уәде беремін. Мен қайтайын. Кет. Рахмет, аға. 1, 2, 3, кеттік. Бүгінге осы жетеді, шаршадым. Лида, мен сені шығарып салайын, ә? Қарным аш, тұршы, бір жерде тамақтанып алайықшы. Жан, мен де қарным ашып кетті. Жасур, кеттік онда. Бәріміз бір жерге барып тамақтанып салайық, ә? Қуана-қуана кеттік. Серия 14 эпизод, 1 дубль. Кімнің түрі? Сымбаттың крупный. 1. Жоқ, иә. 2, 3, кеттік. Сымбат? Сен Сымбатқа жақындау ғой. Сен ішіп отырсаң, қарап отқан жоқ. 1, 2, 3, кеттік. Сымбат? Сен мені шынымен де жақсы көресің ба? Онда мені тастамашы. Неге олай дедің? Просто мені бұрынғы қызым тастап кеткен. Одан кейін қыздарға деген сенімім өшкен. Онда сол қызың әлемдегі ең қатыгез қыз екен. Сен қалай тастап кетуге болады, айтшы? Мен үшін до конца барасың ба? Да, сен үшін соңына дейін. Онда кино көрейік. Жарайды. Әбі, жап. Амжиктің таяқ жейтіні, в общем. Кім жап? Димаш. Нешінші эпизод мынау? 18, 8, 18. 8, 18 ба, хорошо. Ашық шап. 8 серия, 18 эпизод. Дауыстарын шығарасыңдар ғой. Бірінші эпизод. Бірінші дубль. 1, 2, 3, кеттік. Не істеп жүрсің мұнда? Адамдар әжетханадан ағылшын соғыс сондай өсіп. Мен сені кітап оқып отырған шығарсың. Кітап саған салфетка емес, ашып өсіп. Вообще батыр неге? Последний. Бүгін что-то Настроение күшті. Осы мен сені қорқпаймын. Басын давай. Вот басып қойдық. Давай, София, басып қойдық. Ана жерде жүргендерін түсіреміз. Бір бұрышта тұр енді, анау театрдың жанында тұр. Кетіп қалды кішкене сәл былай. Кір, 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 ішке, кір. Жүрек жауып тұршы, жүректің алдында. Жүректің алдында, тесік, тесігі көрінбесін. Бол, сол жерде тұр енді. Жерде тұр. Мына бетке қарап. Бұрылып, бұрылып тұрсай, бұрылып. Тіке тұр, аха. Енді отыршы бір жерде. Отыр жерде, аха. Отыр. Кете кадрға кетпейш. Отыр. Отыр ғой. Аха, енді мына жерге кел да, адрес жібересің. Тез, тез кел. Ей, қалтаңда тұра берсін. Қалтаңды алып, алып, жоқ, бері келіп тұра бер. Аха, болды, болды, болды. Жоқ, қалтаңа салып қой. Қазір ал деген аласың. Қолын шығар. Бір. Қашаңыз шығар. Екі мүрсе. Екі. Үш, кет. Кетті. Чың кетті, болды. Все. Не уходит. Екінші дубль. Екінші дубль. Екінші дубль. Бахрамның 1, 2, 3 кеттік. Лида, қай жерде дайындаламыз вальске? Ең мықты болып шықсын біздікі, иә? Осы паркте бір сахна бар еді ғой, соған барып дайындалайық та. Кеттік онда, ана жақта еді ғой. 1, 2, 3 кеттік. Тұрмайсың ба? Тұрмайсың ба? 1, 2, 3 кеттік. Сегізінші серия, 8-ші эпизод, 1-ші дубль. Бақытнұр мен Кемалдың сөйлесетін жері. Кемал шыңғырады. 1, 2, 3 кеттік. Астан, балда екеуміз жүріп алайықшы. Кетшене бар, миды ашпай адам. Бар басқа біреуді ізде бар. Не деген қай? Кішкене, кішкене. Өткендегі, өткендегі өзіндігіне жаман. 1, 2, 3 кеттік. Лида, қай жақта дайындаламыз вальске? Біздікі ең мықты шықсын, иә? Осы паркте бір сахна бар еді ғой, сонда барып дайындаламыз. Да, кеттік онда, ана жақта еді, сонда еді ғой. 8-ші серия, 4-ші көрініс, 2-ші дубль. Эля, қалайсың? Жақсы, өзің. Сен кітап оқитын боласың ба, иә? Я келесі тоқсаннан бастап оқуға кірісемін деп шештім. Дұрыс. Эля, не ғой өткенде Элизатты қорғаны үшін кешірім сұраймын. Білесің ғой, сен менің ең жақын құрбымсың. Онда не үшін Элизатты жақтадың? Рома маған сондай шектеу қойды. Сол үшін сенімен араласпай. Сағамда өзімше ютубын сақтап алып, комментарий жазып отырмын. Сегодня снимаем порно деген тұр. 6-шы ассалаумағалейкум. 3-ші эпизод, 3-ші дубль. 1, 2, 3 кеттік. Арман, сол Лиданы қалай өзіме қаратсам екен, а, сол көмектесші. Қалай көмектесейік? Сол бір романтический бір вечер ма, бірақ я десе болды да маған. Да, без проблем. Сол анау. Рома, естідің ба? Лидоға сөз саламын дейді. Иә, естідім. Не істеу керек екенін білесің ба? Иә, білемін ғой, жасырып тұру керек қой. Е, сен тупойсың ба? Жасырды емес. А, болды, болды, болды. Братан, түсіндім, түсіндім. Лидоны ұру керек қой. Е, сен шынымен де тупойсың ба? Әлде өзіңді сөйтіп көрсетесің ба? Не істеу керек еді? В общем, Жасур Лидоға сөз салған кезде Лидо жоқ дейтіндей бір нәрсе ойлап тапсай. Түсінікті ма? Бар, іске кіріс. Блядь, давай басынан. Сумкаңды мына. Қаш былай, 1. Қаш дедім мен саған. 1, 2, 3 кеттік. Эля, қалайсың? Жақсы, өзің. Жақсы. Сен кітап оқитын боласың ба? Я келесі тоқсаннан бастап оқуға кірісемін деп шештім. Дұрыс. Не ғой өткенде Элизатты қорғаны үшін кешірім сұраймын. Білесің ғой, сен менің ең жақын құрбымсың. Енді не үшін араласпай кеттің? Ромаға қандай шектеу қойдың? Рома жақсы көремін, келіспей кетті. Түсінесің деп ойлаймын. Түсінгеніңе рахмет. Кеттік. Көтімізге көлеңке өтіп алайық. Кән? Жетінші серия, 5-ші эпизод, 1-ші дубль. Кеттік. 1, 2, 3, кеттік. Арман, Лиданы өзіме қаратуға көмектесші. Қалай көмектесейін? Сол бір романтикалық кеш па, бір бәле істесек болды. Я десе болды маған. Жарайды, давай. Бля. 1, 2, 3, кеттік. Тико, сені ровно 3-те күтемін. Ой, я барам дедім ғой. Я 3-тен кешікпесін. Я. 2 ғой, пидорас. 1, 2, 3, кеттік. Бля, зайбол, түсіріп атырып қойшы. Жап аузыңды. Тынышы. 1, 2, 3, кеттік. Мен бір жаңалығым бар. 2 күннен кейін үздіктердің марапаттауы болады. Жабе есіңдер. Алмайды, давай. 1, 2. Қойла, Азамат. Ұмытпашы, өтініш. Мынау нешінші эпизод? 7-те қанша? 17. 19, 19. Точно ашылдыршы мен көріп. Құдай томас. Шахрукхан ұқсап жыламашы, ей. Ёптіңді қайғырып. Шахрукхан ұқсап жылайтын малын ше. Қойшы жыным. Не айтасың? Барлықтарыңызға сәлем достар. Бүгін біз бір эпизодта 2 сағат түсіріп жатырмыз өйткені. Бізде бір актриса жылай алмай жатыр. Көп түсіріп жатыр. Көп түсіріп жатыр. Мына жерде бір қыз бар, білмеймін не үшін жүргенін. Бізде Шахрукхан деген актеріміз бар. Ол жылап жатыр. Біздің аға операторымыз. Бұл ағай да жылайды, бағана жылады. Мен ұратын кезде. Менің каналыма тіркеліп кетіңіздер, подписаться деген басып кетіңіздер. Давай, 20 мыңға жетсек, 30 мыңға жете аламыз. Сосын шатасып кетпеңіздер. 30 мыңға жетсек, 40-қа жете аламыз. 100 мың болайықшы, мен алтын кнопка, күміс кнопка алайықшы, пожалуйста, өтініш сіздерден. Көрермендер, сіздер мені 90% адам тіркелмей көреді, просмотрлар 200 мың болады да, ал подписчигім 15 мың. Каждый, сен көріп отырсың да, каждый көрген, мысалы, 100 мың адам көрді ма, бәрі подписаться етсе ше, әшейін, мысалы, 100 мың. Рахмет. Кеттік, түсіреміз, давай. Машинаға отыр, машинаға отыр. Хой, ауайла. Түсіреміз, ашып, автолап тасташы. Бұрышта отыршы. Сол жақсы көреді, бұрышта отыр. Жуып жіберсей. Астын жылытып жүр. Астын жылытып жүр. О, бұрышта отырасың ғой, тақау бе, жылытып жіберсей деймін мен саған. О, бұрышта. 1, 2, 1, 2, 3. Лида дауысын шығарып жіберді. Кеттік. Лида, байқайсың ба, барлығы жақсы жаққа өзгеріп жатыр. Элизат мектептен шығып кетті, Рома жақсы адам болды, тек Арыстан қалды да. Арыстан жақсы адам болуы мен күмәнім бар. Неге олай ойлайсың? Өмірде барлық нәрсе болуы мүмкін. Жаңа ше, Арыстан Романы алып кетіп қалып еді. Мә, Ромаға бірдеңе істеп қоймаса болар еді ше. Қорықпа, ештеңе жасай алмайды. Міне, сап-сау оңдадым ғой. Енді текстерін айтсаңшы. Не айтқанесің дейді, қой. Миллион алып. 1, 2, 3. Еба, Рома, бетіңе не болған? Не болған? Не, менен жасырасың ба, не болған? Жоқ, братан, сен алған жоқсың ба? Енді бетің өзімен өзі қызарып қалмаған шығар? Арыстан ана жасын ұрды. Рома, мен кеше саған не дедім? Бір күні даже Тиходан таяқ жеп қалсын дедім ба? Дедім. Вот сол күні жақындап келіп жатқан сияқты. Бар ана жасуды шақырып берші, көрсетейін мен оған. Жоқ, братан, бұл байқаусыз болып қалды ғой. Әйтсе маған жасыр упор емес қой. Барлығы басымызға шығып кетті ғой. Кән тоқта. Тоқта, бұндай емес. Сен айтасың. 1, 2. Болды.